Амансыңдар. Жақсы, қалайсыздар өздеріңіз? Жақсы, бәрі. Құтты болсын. Көке, қалайсыздар? Үй құтты болсын, көке. Иә, үй құтты болсын. Жүріңіз енді, бисмилла, үйге кіріңіздер, үйге төрлетіңіздер. Ағайындар, ассалаумағалейкум. Міне, Гаухар өзінің 6 баласымен, көкемізбен. Көке, бисмилла, өзіңіз бастай беріңіз үйге, көке. Өзіңізге кіре беріңіз, иә. Бисмилла деп кіре беріңіз үйге. Кіріңіз, кіріңіз, Абай, жүріңіз. Кіріңдер, кіріңдер. Әне. Кір, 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 ішке кір. Ішке кір, шешіңіздер, ішке кір. Ішке кір. Бақыт өмірдің басқа адамдарым, тектілікпенен татулық дейтін, берік болсын жалтасқа малдарың. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, кем емессіңдер патшадан бәрің. Үйлерің құтты болсын. Сендердің үйлерің. Жылама, Гаухар. Бұл не бақыттың жасы ғой, бұл бақыттың жасы. Көке, отыра қойыңыз, көке, әнерге. Мына кішігірім болса, кішкене дастархан қылып қойдық, отырыңыз. Осыны көмек болса екен деп балаларым армандап едім. Болды, арманыңызға жеттіңіз ба? Машалла. Армандар орындалады. Баршаларыңыз ағайындар, Алла разы болсын. Осы 4 досым бар, және Қазақстан, бүкіл Қазақстан бар. Инстаграм парақшамыз бар, Жан Жайсан. Міне Гаухар қарындасымыз үйлі болып отыр. Андай батырлар үйлі болып отыр. Иншалла тек жақсылық болсын. Сен атың Арман ба еді? Ей, молодец Арман. Міне ағайындар, баршаларыңызға Алла разы болсын, үлкен-үлкен дұғай-дұғай баршаларыңызға сәлем. Ал міне енді иншалла осы сіздердің үйлеріңіз енді. Гаухар, қош келдіңдер. Жүріңіздер, кетіп кірейік мына жаққа. Ата, жүріңіздер, кіре беріңіздер мына жаққа. Дәке, Алла разы болсын. Міне осындай қайырымдылық істе осы Гаухар қарындасымызға үйді бүгін табыстап жатырмыз. Гаухаржан, үй құтты болсын. Қайырлы үй болсын, қуаныш болсын. Тек жақсылықта осы үйде тұра беріңдер, иә? Болды, үйлеріңіз құтты болсын. Рахмет. Үйлеріңіз құтты болсын. Бисмилла, міне. Мына кіре беріс холл, прихожка дей ма? Міне мынау кухонный мебелі қалып жатыр. Мынау газ, пеш деген сияқты. Міне, о, мынау камин дейді. Бәке, үй қалай, керемет па? Үй керемет, ә?